Ақжар елді мекенде жауын шашынан су деңгейі осылай жылда көтеріледі. Соңғы үш жылда үйреншікті жағдайға айналыпты. Ауыл ақсақалдарының айтуынша, жақын маңда су жиналатын тоған бар. Жауын шашының мол жылдары қоймадағы судың көлемі артып, жер асты су көтеріледі дейді олар. Өткен аптаның соңындағы мол жауын бұл жолда көпшілікті әбігерге салды. Бұрындан дамбыдан атып от, бұрын не қоятынын ондай. Шүріз қойып, жай жіберетін. Қазір шүрізді ашып қойған, өйткені дамбының өзі бұзылып кету қаупі бар. Оны жекеменшік үш адам алды, үшеуі ештеңе істеген жоқ. Кейін бетіне плита қойды, ол да болмады мысалы. Дамбы деген жерде. Абай ауданы әкімдігінің өкілдері де проблема туындағалы осында жүргендігін айтады. Ауданда су басу қаупі бар деген аумақтардың барлығына бұл күндері арнайы кезекшілік ұйымдастырылған дейді олар. Өткен сенбі жексенбіде жағдай әсіресе Самал шағын ауданында күрделенген. Тұрғындар болса өздеріне көмек қолын созғандар жоқ деп налиды. 500 звондан, 500 звондан, 600 звондан, 700 звондан. Енді кеп тұр содан. Мынау Самал 1, Самал 2, Самал 3 дүниенің бәріне кәрі жүйелері жоспарланған жүргізілуде. Мынау сіз айтып отқан жаңағы Северо-Запад көшесіне полностью кәрі жүйесі жүргізілгеннен кейін бұл алдын инфрақұрылым несінің бәрі жүргізілді, ең соңғысында кәрі жүйесі жүргізілуде. Одан кейін тас төсеп, асфальт төсеп деңгейін көтеріп жоспарлануда. Шымкент қаласында ирригациялық жүйелер сын көтермейді. Оны жаңбыр жауып, қар ергенде шет аудандар былай тұрсын, қала орталығынан да байқау қиын емес. Соңғы екі жылда қала басшылығы Өтегенов, Арғынбеков, Адырбек көшелеріндегі топан су жиі жиналатын арық адыздарды коллекторға қосты. Биыл бұл жұмыстар жалғасын табады дейді олар. Алайда осы жұмыс жүйеленгенше қызыл судың зардабын тартатындардың көрген күні осы. Нұрлан Күдерұлы, Талғат Әбденәлиев, Константин Гашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.